Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін біз байдың өмірін ойнайтын боламыз. Мен қазір үйімде жатырмын. Міне, мынау менің үйім. Мынаны қараңыздар, менің алтындарым, ақшаларым бүкілі. Достар, каналға лайк басып, подписаться етейік. Өтірік айтамын, ойнап айтамын, достар. Мынау негізі менің үйім емес, менің үйім міне, достар. Мынау менің кілтімді алып кетейінші, кілтімді алып кетейінші. Өз үйімнің кілті ғой мынау, бүйтіп қойып қоямын да. Ей. Мә, мына жер бүйтіп жауып, булыжникпен жауып қоятын едім. Қазір мә, қазір інімнің үйі, інімнің үйіне кіріп шығайыншы. Так, менің үйіме верстак жоқ. Так, балта салайық. Достар, достар, қасына просто қарындасым шулай береді, шулай береді. Так, балтамды жасадым. Үйге бару керек қазір. Үйге барып, мына үйге кірейінші. Так, рычаг қайда? Есік ашатын. Тачик, привет. Ана, ассалаумағалейкум, достар, де, Алина. Ассалаумағалейкум, достар. Міне, мына інім, мына қарындасым менің. О, морковь жеп алайыншы. Мен де баймын. Міне, байлығым. Мә, мына болды. Енді ұйықтай беруге болады. Мына жерін әдейі есік жауып қойдым. Аш, жауып қойдым. О, жаңбыр кіріп кетер ал сияқты. О. Ух, чё-то мына пештің қасына домалап кеткен. Ух, анау не, скелет? Мә, зомбилер шабуылдаған ба, не? Жарайды. Достар, осы қас, мә, жоқ, сыртқа шықпай ақ қояйықшы. Міне, так, телевизор қарамасам. Мә. Достар, телевизорда не деп жатыр? Қалай? Уже ертең метеорит құлайды дейді. Достар, 5 лайкқа дейін жинап тастайық. Сосын келесі. Достар, ал енді кетіп жалғастырайық. Достар, мына не дейді? Мына неде, короче, телевизорда не дейді? Ертең уже метеорит құлайды дейді. Ертең уже бізге ана жақсылап тұрып дайындалу керек. Мына мен үйімді қалай жасасам болады? Үйімді не безопасно ету керек. Достар, ал жалғастырайық. Короче, метеорит құлайды дейді. Енді не істеймін енді? Мә, бүкіл үйім не істейтін болды ғой, қирайтын болды ғой. Так, қазір не істеймін? Зомбидің жартысы ғана. Бір удардан өлтірдім. Так, бар, досым үйіне верстак, мә, верстак алып кетуге ұмытып кеттім ғой. Мына қазір ешкім ұрламайтын шығар. Қазір інін алып келейінші тезірек. Осы жерге қойып қояйын. Тезірек інін алып келіп, не алып келу керек. Мә, тағы екінші рычаг керек. Осы рычагты алайық та. А! Уф, құтты алу. Так. Достар, зомбилер шабуылдап отыр уже. Так. Досым, мына інімнің так, алып кетейін. Енді маған қазір броня жасау керек. Кішкене болсын бір броня. Так, осыны броня жасалып, мына алмазный броняны кимеймін пока что, достар. Не, не безопасный не қылайды, не қылайды дейді ғой, метеорит. Сол үшін неге метеоритке дайындалып жүргенім ғой. Так. Достар, канал лайк басып, подписаться етейік. Уж сәнді метеорит қояйық. Метеориттер қояйық. Так. Ал қаз үйімізді қорғау керек. Қазір мен, достар, мен не істеймін? Не істейді екенін білмей отырмын. Достар, айтпақшы, мен бір не, ана не, не кімге алып келейінші? Бастыққа, ауылдың бастығына тезірек мэрға. Барамын да не істеп келемін, не сұрап келемін. Не, креатив сатып аламын. Мына 7 изумрудқа бере саламын екен. А, 34 железо бір не бар емес па? Так, кім қайда кетті? Кім іздеп жүр? Мә, ауылдың бастығы қайда? Так, так. Сәлеметсіз, сіз деген кімсіз ба? Ана, осы ауылдың бастығының ана досысы ба? Жоқ, жоқ, мен емес. А, оның досынан төлей салу керек, хотя бы досынан. Так, ол әкім қайда кетті? Әкім, әкім. Сәлеметсіз, сіз әкімсіз ба? Сәлеметсіз, әкім қайда екенін білесіз бе? Әкім, мен жаңадан сайланған әкіммін. Мен креатив сатып алайын дедім. Мына. Оны маған бермей ақ қой, мен үйіме апарып тасташы. Жарайды, жарайды, қазір. Достар, мына әкімнің үйіне келдік, қазір уже барып креатив сатып аламыз да, не істейміз? Короче, креатив сатып аламыз да. Не? Не, үйімізді ана жақсы қылатын боламыз. Так, пока что не істей алайық. Мә, айтпақшы, не ғой, метеорит құласа бүкіл үй жарылады ғой. Так, досының үйі жарылып қалса, жайт. Енді келесі өміріміз кедейлік болатын шығар енді. Бүкіл запастар кешіресіздер, мынау, ай, жоқ, кешіресіздер, мынау деп қойдым ғой. Мынау өзімдікі екен ғой. Қазір мынау барып өзім нелерін жинап келмесем тезірек балтамен. Мына қолмен. Балтамен жинаған тезірек шығар. Так. Қолмен тезірек жинап аламын. Так, уже бүгін кешкі арта не қылайтын болады? Мына кешкі емес, қайдағы таңертең уже не қылайды? Метеорит құлайды. Түнде онда кеште. Вообще құламаса ғой. Так, солай. Жаңалықтарда айтып жатыр. Не, осы Орал қаласына құлайды деді екен. Так, тезірек, тезірек. Тезірек баруым керекпін. Так, үйге тезірек барып. Жоқ. Мә, креатив қашан береді екен? Мә, достар, уже маған креатив берілген. Так, креатив бар да, бәрін қолданып алайық. Так, бүкіл креативтен дым зат алуға болмайды, тек қана не алуға болады деп. Андай не. Короче, изумруд сундук алсақ жаман болады. Ана не бан беріп тастайды серверға. Так что не алайық. Так, андай железодан алайық, ол қатты түспейтін бар. Так, железодан қорғап қояйық. Тым болмаса железомен, так, обсидианны қорғамай қояйын. Ана не істеп қалам? Не, тұншығып қалатын боламын. Так, мына тас тұра берсін да. Тас та жақсы ғой. Так, мен үйіме құламайтын бар енді. Именно мен үйіме. Ешкім құламай жатыр ғой, чё-то. Барлығына бәрібір шығар. Өтірік деп ойлап жатқан бар. Қазір біздің ауылға құлайды. Інімнен қалаға кетіп қалды. Ол үйін де қорғау керек. Яғни бірінші өзім үйімді қорғап алайын. Достарыммен түсіретін едім просто видеомды, достар. Өз достарым бар еді, солармен түсіретін едім. Просто мен басқа үйге көшіп кеткен соң олармен түсіре алмайтын болдық. Баяғыда түсіреміз деп жүргенбіз ғой негізі. Так что, достар, лайк басып подписаться етейік. Достар, мен бір досым бар, не, Ернат, оны танитын шығарсыздар енді, Хард KZ, соның каналына келіп, не, лайк басып кетейік, бомжның сериясын түсіреді. Ал мен бай адамның сериясын түсіретін. Так, болдық. Мына жер құрттай қалды. Енді сосын не, мына іште нем бар ғой менің. Мынау жай бәрі мынаумен жаба салайықшы. Главное, біздер өмір сүруіміз керекпіз ғой. Так, тезірек, тезірек. Өте жаман болады. Так. Үйдің өзі, есігінің өзі не ғой. Так, есік сындырып кіре берейік. Так, өзімізге әдейі бункер жасап қоюымыз керекпіз. Так, бункер, бункер. Бізге еще факел керек. Достар, алғашқы стримді біздер неде жасайтын боламыз? Алғашқы стримді не, 50 подписчик болғанда алғашқы стримімізді жасаймыз. Стрим. Стрим не екенін білетін шығарсыздар. Так. Пока что қоя тұрайын, әйтпесе дымды қараңғы емес. Ә, дымды көрініп. Мына шетісін жіберейін. Мына жерге қойып қояйын. Мынаның бәрін немен жабатын боламын, достар? Железодан жабатын боламын. Әйтпесе метеорит қатты болайын деп тұрған сияқты. Менің ойымша. Чё-то, емәч. Чё-то не, метеорит жақындап қалған сияқты. Так, тезірек не істеп алу керек? Метеорит уже не, уже құлайын жатқан сияқты. Так, уже құрттай бана. Құлап қалуға құрттай қалдым ғой, тезірек бункерін жасап алайық. Сосын не істейміз? Бесабат не істейтін қыламыз. Так, мына жерге бүйтіп жасап қояйық. Мына жерге жасап. Тезірек істеуіміз керек, әйтпесе үлгермесек не жаман болады. Метеорит құлайды да үйімізді быт-шыт етсек. Так. Мына не? Достар, мен не істеп тұрмаймын ана. Мына астын ремонттап, астында не железодан сала салам болды. Так. Достар, канал лайк басып, подписаться етіңіздер, подписаться етіңіздер. Әйтпесе подписаться етпейді ешкім. Менде бір сақау сияқтымын, сақау. Так. Енді не, лестница қалды, болды. Мына уже түн болып қалған ғой. Так, не лестницаны алайық өзімізге. Қазір керек болады бізге. Так, былайынан қойып қояйық. Болды. Так, болды. Уже зомби апокалипсиске дайын сияқты. Мә, зомби апокалипсис деп қойдым ғой. Не, метеорит құлауына. Енді запастар алуым керекпін. Так. Так, мына бүкілін алуым. А, жоқ. Кішкенеден қазір алмай тұра тұрайыншы. Так. Заттардың бүкілін уже болдым. Бүкілін жасап болдым. Енді маған запастар керек. Креативтен ала берейін да. Енді бұдан алуға болады креативтен. Так, бүкіл сундукты толтырып қояйықшы. Өмір сүруге. Так. Так, креативтен бізге тамақ толтырып алу керек. Не бар соның бүкілін алу керек. Так, мынаны алайық, мынаны алайық. Сосын осыны регенерация жасайды. Так. Тамақтардан осыны алайық. Достар, таңдамай ала беру керек, әйтпесе не зомбиларға шыдамайтын боламыз. Шыдау керек. Так. Так. Чё-то зомбилар, мә. Достар, мына қарындасым тұр. Маған видео түсіргізейді бар ғой вообще. Тамақтар салып алайын. Сосын не істейтін боламын? Су анау мынау салатын боламын. Так, болды. Тамақты өзіме алып кетейін. Тамақтың орнына бір не алайыншы. Так, тамақтың орнына бір мына балықтың орнына не алайын. Так, енді бізге, короче, достар, суды толтырып алу керек. Су керек. Айт, суқа су болмаса, мында су. Сулар хранить етеміз. Ал мында. Так. Анда өзіміз бүкіл, мә, су, бүкіл, анда бүкіл қалып қойдым да. Так. Осы изумрудтарды, так, алып алу керек. Сындырып. Болды. Бүкіл байлығымды алдым да. Мында салайын. Так. Достар, канал лайк басып, подписаться етейік. Мына бүкіл ақшаларымды не істеп қояйын. Так, уф. Болды. Мыналарды, так. Уф, сал, әрең-әрең салатын. Так, бүкіл ақшаларын салып қояйық. Мына кейбір ақшаларым не, ана нені астына қалып қойып жатса, өзіме де кейбіреуін алып қалайын. Ақшаны бір стак хотя бы броня кидім. Так, барлығы болды. Достар, келесі бөлімінде метеорит құлайтын болады. Енді достар, не, каналға лайк басып, подписаться етейік. 5 лайк жиналса, оны осы жаққа метеорит құлайтын болады. Достар, ал достар, сау болыңыздар. Канал лайк басып, подписаться етейік.